Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Жағдайларыңыз жақсы ма? Алда келе жатқан Наурыз мерекеміз құтты болсын. Бүгінгі таңда бүкіл әлемдік мемлекеттердің ешқайсысында болмаған проблема Қазақстан мемлекетінде болып жатыр. Бұл мемлекеттік тіл мәселесі. Мемлекеттік тіліміздің дәрежесінің көтерілуіне Қазақстанның әрбір азаматы атсалысуы керек деп ойлаймын. Өйткені ол заңда көрсетілген. Сондықтан да құрметті бауырлар, мынау заманы ағымына сай кейбір бауырларымыз басқа мемлекеттің тілінде күнделікті сөйлеп, ұрпағына соны үйретіп, сатасып жатқан жағдайлары бар. Біздің жанымыз ашиды, жанымыз күйзеледі. Соларға бәлки жеткізе алмай жатырмыз ба деп, мынау бабалар өсиетінің бір тармағын жеткізуді жөн санап отырмын. Бабалар өсиетінде айтады: адамнан хайуанның артықшылығы қанша азғындаса да сүтімен келген үні өзгермейді. Тіл ананың сүтімен келеді, атаның белінен өреді, әруақтың жолымен береді, Алланың құдіретімен сіңеді. Уа пендем, жеті қат көкті білсең де, жеті ғылымды түсініп, жеті қабат жер астына түссең де, ананың тілі мен атаның пірі қолдайды. Анасының тілін ұмытқандарға бақ қонғанымен нұры болмайды. Ақырғы сұрауда соры болады дейді. Сондықтан да құрметті бауырлар, біздің мынау ақсақалдарымыз айтып кеткен: әй шырақтарым, мынау иманның 7 шарты бар, тағдырға разы болу деген. Сол тағдырға разы болмай қалсаңыздар, мұсылманшылығыңызда күмән болады деп. Бұл қарияларымыздың сөзінің ақ-қарасын діни басқармадан, пәтуа бөлімінен сұрап аларсыздар. Тағдырға разы болу деген сөзіміз аталарымыздың түсіндіруінше жаратылысымызға, тағдырымызға разы болу. Бізді Құдай тағала қазақ қылып жаратты ма, сол қазақ болып жаратылғанымызға разы болу қазақ тілінде сөз сөйлегендігімізден дәлелденсе керек деп ойлаймын. Енді кеше біздің әке-шешелерімізден қалған, оның ата-баба әжелерінен қалған тіл бұл. Яғни біз қазақ тілінде сөйлесек, кешегі әке-шешелерімізге, ата-әжелеріміздің әруақтарына шат-шадыман, қуаныш сыйлаймыз деп ойлаймын. Ал егер біз өз ана тіліміз, өзіміздің аузымызбен емген, алғашқы әлсіз нәресте кезімізде анамыздың сүтімізден енген, анамыздың ақ сүтімен енген ана тілімізде сөйлемесек, онда олар қайтып шат-шадыман болмақ. Өйткенде мына жерде айтып отыр ғой: ақырғы сұрауда соры болады деп. Сондықтан да біз өзімізге жанымыз ашу керек, ұрпағымызға жанымыз ашу керек, өзіміздің бұл дүниемізге, ана дүниемізге де жан ашу керек, ата-баба әруақтарына жанымыз ашу керек. Сол себепті бауырлар, біз мынау әсіресе Қазақстан мемлекетіндегі ұлты қазақ болып тұрып, өзге тілде сөйлеген бауырларыма жаным ашиды. Бүгін қатты жаным күйзелді. Біз бәлки осыларға дұрыс жеткізе алмай жатқан шығармыз деп. Сондықтан да осы сөзімді мүмкіншілігінше орыс тілінде мағынасын өзгертпей аударып жеткізсеңіздер екен. Мен ол орыс тіліне шорқақпын. Заман ағымына қарай ол кісілер алданды, арбалды, қалыптасып қалды. Енді өзгергілері келмей жатыр, нәпсілерін жеңе алмай жатыр. Қазіргі таңда да мынау заманауи алданудан, заманауи алдаудан біз арылсақ, бәлки ел болып кетерміз деп ойлаймын. Тыңдағандарыңызға рахмет, Алла разы болсын, аман болып тұрыңыздар. Наурыз мерекесінде той-думанда, қуанышта, өз тілімізде сөйлеп, керемет той-думанда кездесуді нәсіп етсін. Әумин.